Жерге шөккен туған үйім қалқайып, шарбағыда жатушы еді шалқайып. Ана жерде көне сандық тұратын, ана төрде әкем жатқан жантайып. Шоққа көмген нан тұратын табада, үзіп алып ұшатын ек далаға. Кешке қарай мал жамырап өрістен, қиқу салып кіргізуші едік қораға. Ойын қуып, сергелдеңі күндізгі, тәтті ұйқы мойнына мінгізді. Терезенің тесігінен сығалап, тауып алып оятатын күн бізді. Ақ самаурын бұрқ-бұрқ қайнайтын, тәтті кәмпит күнде бізде болмайтын. Күрең шайы ыстық наны қантымен, анамыздың дастарханы жайнайтын. Үлкеніміз бізді билеп, төстейтін, бөліп беріп үй шаруасын жүктейтін. Күл шығарып, от жағамыз әйтеуір, күрке үйдің тіршілігі бітпейтін. Бауырлармен келіспей қап шүйіле, анам бізге ұрсатын күйіне. Кетесіңдер тарап-тарап жан-жаққа, мәңгі бақи жүрмейсіңдер бұл үйде. Мына өмір бай екен ғой тосынға, мені бөліп алып кетті осында. Ыстық ұям, туған үйім баяғы, лүпілдеген жүрегімнің тұсында. Қайғы мұңсыз, шаттығымның мекені, сезбеппіз ау ғайып болып кетерін, бауырлармен өткізген әр сағатым, күрке үйдің берекесі екенін. Кең сарайым, үйімде бар шәппақ, туған үйім қалып кетті жырақтап. Кәріліктің соңғы күні шіркін ай, ұйықтап кетсем босағасын құшақтап.